Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Нұрсұлтан Назарбаев Ресей президенті Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында тараптар екі жақтың ынтымақтастық мәселелерін талқылап, Еуразиялық экономикалық одақ қызметіне қатысты өзекті мәселелер бойынша пікір алысты. Сонымен қатар аймақтық және халықаралық күн тәртібі де әңгімеге арқау болды. Атап айтқанда, Украинадағы жағдай мен 14-15 наурызда Астанада өткен Сирия бойынша халықаралық кездесудің қорытындысы сөз болды. Астанада Экспо 2017 ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Ахметжан Есімов Қазақстанның Венециядағы құрметті консулы Пьер Луиджи Алоизиомен кездесті. Басқосуда венециялық меймандар мен итальяндық қонақтарға қазақтың салт-дәстүрі мен мәдениеті таныстырылды. Сондай-ақ елімізде өтетін Экспо көрмесі жайлы бейнеролик көрсетілді. Шетелдік делегаттар қазақ халқының бай тарихы мен ұлттық құндылықтарына зор қызығушылық танытты. Өз кезегінде Ахметжан Есімов қазіргі таңда 115 ел мен 20 халықаралық ұйым көрмеге қатысуға келісім берген атап өтті. Ал 41 ел өз павильондарын қабылдап, экспозицияларды рәсімдеуге кіріскен. Жиын соңында басқарма басшысы Италияның жаңғыртылған энергия көздері саласындағы өздерінің үздік жобалары мен жетістіктерін көрсететініне сенім білдірді. Соңынан барлық қатысушыларға ауқымы кең айтулы шараға шақырту табысталды. Елімізде ұшқырсыз ұшатын аппараттар шығарылып, тиісті салаларда қолданылатын болады. Бүгін Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясы тыңға түрең салған технологиялардың тұсауын кесті. Құны 3 миллион теңгеден басталатын бұл аппараттарға қазірдің өзінде ауыл шаруашылығы, жол құрылысы, энергетика және мұнай-газ, ұлттық қауіпсіздік сынды салалардан сұраныс келіп түскен. Жаңашылдықтың жағымды тұсы ол әуеден кез келген нысанды немесе белгілі аумақты айна қатесіз сүріп қажетті деректі алуға пәрмен береді. Шетелдік өнімдерге бәсекелестік туғызатын отандық бұл аппараттың мүмкіндігі зор дейді мамандар. Қазақстан ғарыш сапары қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсіп министрлігімен бірлесе ұшқышсыз ұшатын түрлі аппараттарды шығара бастады. Бұл технологияны іске асыруға бюджеттен қаржы алынған жоқ. Тың технологиялардың мүмкіндігі зор. Олардың әуеде ұшу уақыты 60 минут және 20 шақырым деңсер алады. Бұл бастама одан әрі дами түсетін болады. Төтенше жағдайлар болып қалған жағдайда сол бір локальный жерде түсіріліп, мысалы адам жоғалып кетсе, сол адам іздеуге, немесе жаңа бір жерде авария болып жатса, платина мысалы бұзылып жатқан болса, бұл аппараттар дәл сол жердегі түсірілімді сол уақытта дәл сол жерде көрсете алады. Мониторингті сол жерде жүргізуге болады. Өйткені аппараттың өзі шағын. Енді әлем жаңалықтарынан Қырғызстан көлікті салқындататын сұйықтық саудасын тәртіпке келтірмек. 2019 жылы Еуразиялық экономикалық одақ тасол мен антифриз сапасын реттейтін техникалық құжаттарды қабылдайды. Қазір ел нарығында контрафактымен келген сұйықтықтар көбейіп кеткен. Салдарынан көліктер істен шығып жатыр. Ал ресми дилерлер бұл өнімді қымбат бағамен саудалап жүр. Еуразиялық экономикалық комиссия кеңесінің соңғы отырысында 2 жылдан кейін антифризге қатысты арнайы ережелер бекітілетін туралы айтылды. Енді улы метил спиртін пайдалануға шектеу қойылмақ. Бірінші тасол құйған мен? Мен өз көлігіме алуан түрлі антифриз құйдым. Оның ішінде тасол да бар. Бұлардың дені суық ауа райында шыдас бермейді. Мен қыста нарынға жиі қатынайым. Сол кезде көлігім сынып, жүрмей қалады. Бразилияда ел тарихындағы ең ауқымды арнайы операция өтті. Мыңнан астам полиция қатысқан шара барысында ірі қылмыстық топ мүшелері тұтқындалған. Олар мерзімі өтіп кеткен азық-түлік сатумен айналысқан. Арасында ет өнімдері де бар. Тергеу мәліметі бойынша қаскөйлер ауыл шаруашылығы министрлігі өкілдерімен сөз байласқан. Осылайша ешбір тексерусіз сапа куәлігін алып отырған. Бұзылған етті өткізу үшін қаскүнемдер арнайы қышқылдар қолдануға дейін барған. Айта кеткен жөні, Бразилия әлем бойынша ең ірі ет экспорттаушы елдің бірі. Жанжалдан кейін бірқатар жергілікті ірі компаниялардың қор биржасындағы акциялары құлдыраған.
Егер ішкі нарықта осындай өнім табылса, ол дереу сатудан алынып тасталады да шұғыл шаралар қабылданатын болады. Ал экспортқа келетін болсақ, әзірге қолымызда ол туралы нақты мәлімет жоқ. Венесуэлада 4 наубайшы қамауға алынды. Олар елде бидай жетіспей жатқанда нанның орнына тәттілер пісірген үшін тұтқындалған. Негізі бұған дейін Каракс өндірушілері бидай қорының таусылуға жақын екенін айтқан болатын, алайда билік бұл бағаларды көтеру үшін жасалып отыр деп сенбеген. Осыдан кейін президент Николас Мадуро инспекторлар мен әскерлерге қалада бар 700 наубайханада тексеру жүргізуді тапсырған. Айта кеткен жөн, Венесуэла халқы қазір күрделі экономикалық жағдайда өмір сүріп жатыр. Оған мұнай құнының құлдырауы себеп. Өйткені мемлекеттің кірісі негізінен қара алтын бағасына тәуелді, салдарынан қазір ең қажетті деген тауарлар тапшы. Ал былтыр елдегі инфляция деңгейі 720%-ға жеткен. Дүкенде күнде нан бола бермейді. Болған күннің өзінде тез таусылып қалады. Бүгін сәтін салып үйге асатасын алып қайтқалы тұрмын. Жолым болды. Атырау облысында батыс өңірлік қолбасшылығына қарасты әскери құрылымдар арасында әскери оқу-жаттығулар өтті. Биыл жауынгерлер лаңкестік әрекеттердің алдын алуы мен террорлық топтардың көзін жоюға дайындықтарын пысықтады. Арнайы сценарий бойынша жүргізілген жаттығулар облыс орталығы маңында жасырынған лаңкестік топ мүшелерінің көзін жоюдан басталды. Қылмыскерлер жасырынған нысан толық қоршауға алғанымен олар тұтқынға түсуден бас тартты. Сондықтан да әскерлер лаңкестердің ұясын түгелдей жоюға шешім қабылдады. Бірақ жаудың негізгі бөлігі жойылғанымен біршамасы жақын елді мекендерге өзен арқылы өтіп үлгерді. 15 адамнан құралған лаңкестік топ ескі ғимараттардың біріне бекініп алып қарсы оқ атты. Сарбаздар бұл аймақты қайтадан қоршауға алған соң арнайы жасақ ротасы іске кірісті. Әлемдегі әскери саяси оқиғалар, әсіресе Сирия мен таяу шығыстағы жағдай бізге де кез келген тұста дайын болуға міндеттейді. Әсіресе лаңкестердің елді мекендердің ішінде соғыс қимылдарын жүргізуі бейбіт тұрғындардың өміріне қауіп туғызады. Осыған байланысты біз сарбаздардың дайындығын елді мекендерге ыңғайлап өткізіп жатырмыз. Мамандардың айтуынша лаңкестерде түрлі әрекеттерге көшіп жатыр. Сондықтан террористерге қарсы әскери дайындықтар жылма-жыл өзгертіліп отырылады. Өзге елдердің тәжірибелерімен қатар әскери қақтығыстар тарихы жіті сарапқа салынып, отандық арнайы жасақ күші өз бағыттарын таңдайды. Қазіргі заманда арнайы жасақтың сарбазы әмбебап болуы керек. Тауда, суда, ашық дала мен елді мекен ішінде бірдей соғыса білуі шарт. Олар ұрыс кезінде берілген тапсырманы мүлтіксіз орындап, өзінің ғана емес қасындағы қарылыстарының өмір үшін де жауапты. Екі құрам берілген тапсырман дер кезінде ойдағыдай орындап шықты. Бұл қолбасшылардың берген бағасы. Мамандар мұндай жаттығуларын жиі-жиі өткізіп тұру бүгінгі заман талабы дейді. Сондықтан әскерилер келесі жолы ішкі істер органдарына қарасты құрылым өкілдерінде жаттығуға қатысуға шақырмақ ниетте. Арыстан Беккенже, Бекен Әлірақым, Әзілхан Уақетов, Амантай Матенов, Атырау, Хабар 24. Енді ауа райынан ақпарат. Еліміздің бірқатар өңірінде ауа температурасы 4 градусқа дейін климаттық қалыптан төмен болады. Ал батыс аймақтарда күн жылынады. Синоптиктердің болжауынша демалыс күндері солтүстік пен орталықта жауын шашын болмайды. Айда тұман түседі. Еліміздің батысы мен оңтүстігінде жаңбыр жауып, желдің екпіні күшейеді. Метеорологтар республикамыздың шығысы мен оңтүстік шығысында тұман мен көктайғақ болады деп болжап отыр. Астана қаласында 18 наурызда ашық жауын шашынсыз ауа райы күтіледі. Ауаның температурасы түнде 17-19, күндіз 3-5 градус аяз болады. Алматы қаласында 18 наурызда көшпелі бұлтты, кей уақыттарда жауын шашын болады, тұман күтіледі. Ауаның температурасы түнде -1-3, күндіз +1-+3 градус болады. Әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.